Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге өте дәмі ерекше және түсі әдемі болып шығатын асқабақ қосылған нанның рецептін бөлісетін болам. Керемет болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Жасалу жолы өте оңай. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Ең алдымен аштығымызды дайындап аламыз. Ол үшін ұнымызға дрожжымызды салып, азғандай қантымызды салып, үстіне жылы суымызды құйып, жақсылап араластырып, қоймалжың масса шығарамыз. Суды көп құймаңыздар, қатты сұйық болмау керек. Қоймалжың масса шықса болды. Жақсылап араластырып болғаннан кейін, оның бетін жауып, жылы жерге 15-20 минутқа қоямыз. Міне біздің аштығымыз дайын, осындай болып көтеріледі. Енді ұнымызды електен өткізіп алып, аштығымызды үстіне саламыз. Және үстіне бір шай қасық толтырып тұз саламыз. Енді асқабағымыз бізде буда піскен, мантоваркада пісіріп алсаңыздар болады. Піскен асқабақ. Осыны енді үстіне саламыз. Егер араластыру сіздерге қиын болса, асқабақтың өзін бір ыдысқа салып, жақсылап езіп, сосын барып қоссаңыздар болады. Енді барлығы біркелкі болу үшін жақсылап араластырып аламыз. Енді үстіне жылы суымызды құйып, жақсылап қамыр елейміз. Қамырымызды жұмсақ қылып елейміз, қатты болмау керек. Сол кезде нанымыз жұмсақ әрі биік болып піседі. Сондықтан нанымыз мейлінше жұмсақ қылып елеңіздер. Енді бетін жауып, 1 сағатқа жылы жерге жауып қойып қоямыз. Міне біздің нанымыз осындай болып көтеріледі. Енді қолымызды сулап отырып, қайырып елейміз. Нанымызды қаншалықты көп қайырып елесеңіздер, нандарыңыз соншалықты биік әрі арасы біркелкі болып шығады. Нанымызды 2-3 рет көтерілген сайын қайырып елейміз. Енді пешімізді алдын ала қыздырып аламыз. Одан кейін табамызды майлап, нанымызды осылай жағын алып, қайырып елемей бірден көтерілген күйінде саламыз. Енді пешке салмай тұрып, кішкене 5 минуттай осылай қойып қоямыз. Одан кейін пешке салсаңыздар болады. Міне біздің нанымыз дайын, қып-қызыл қылып пісіріп аламыз. Нанымызды толық суығаннан кейін барып кессеңіздер болады. Нанды кескеннің өзінде де нан өте жұмсақ болып шықты. Арасы сап-сары болып шығады, асқабақ қосқасын. Және дәмі де өте ерекше болып шығады. Міне нанымыз жұмсақ, жабыспайтын, өте биік болып көтерілген. Сіздерге бұл рецепт ұнағанына сенімдімін. Асқабақты қосылған нанды үйден міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар және менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Ас болсын!